Нөмірі 5-ші дәріс. Тақырыбы: кестелер мен жұмыс, кілттік өрістер, индекстер. Жоспары: 1-ші кестені құру, 2-ші кестені толтыру, 3-ші кестедегі деректерді өзгерту, 4-ші индекстерді құру. 1-ші кестені құру. SQL серверде кестені құру үшін алдымен кесте құрылатын мәліметтер қорын екпінді қылу қажет. Мәліметтер қорын таңдағаннан кейін кестені құруға болады. Кестені құру командасы Great Table. Оның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Мұндағы кесте аты құрылатын кесте аты. Өріс аты кестені кесте өрісінің аттары. Тип өріс типі. Identity 0, Node 0 өріс санаушы. Егер өріс атында бос орын болса, онда ол квадрат жақшасына алынады. Мысалы, студент кода алғашқы байланыс өрісі санауш. Тегі аты әкесінің аты, адрес мамандық аты екінші байланыс өрісі. Өрістерінен тұратын студент кестесін құру. Студентті құру коды мына жерде келтірілген. Бұл жерде студент коды мен мамандық аты сан, ал тегі аты әкесінің аты 20 символдан тұратын символ, адрес 100 символдан тұрады. Егер есептелетін өріс құру керек болса, онда great table table командасында есептелетін өрісте деректер типінің орнына өрнекті көрсету қажет. Мысалы, 3 бағасы бойынша студенттің орташа балын есептеу. Ол мына коды мына жерде келтірілген. Тегі аты әкесінің аты 20 символдан тұрады. Символ баға 1, баға 2, баға 3. Сан орташа бал бұның типінде мына өрнек түрінде көрсетіп тұр. Кесте туралы ақпарат алу үшін қолданылатын команда exsphelp кесте аты. Кестені жою командасы drop table кесте аты. Екінші кестені толтыру. SQL Server 2012 де кестені толтыру келесі команда көмегімен орындалады. Insert into кесте аты өрістер тізімі values өріс мәні. Мұнда кесте аты деректер енгізілетін кесте, өрістер тізімі деректер енгізілетін өрістер тізімі. Егер көрсетілмесе, онда барлық өрістердің толтыруын білдіреді. Тізімде өрістер үтірмен бөлініп көрсетіледі. Өріс мәні үтірмен бөлінген өрістер мәні. Мән ретінде дефолт константасын көрсетуге болады, яғни әдепкі мән орнатылады. Болмаса select операторымен алмастыруға болады. Мұнда ол формуланы есептейтін құрал ретінде қолданылады. Мысалы, студент кестесінде тегі аты әкесінің аты Марат ААға тең, адресі Ақтөбеге тең, мамандық коды 5-ке тең өрістері бар жазбаны қосу. Insert into student кестенің аты, одан кейін өрістің аттары көрсетілген, одан кейін values-тан кейін өрістің мәндері көрсетілген. Мұнда символдық типтер апострофтың ішінде жазылады. Үшінші, кестеден жеке бағандарды және жеке жолдарды жою. Кестеден барлық бағандарды болмаса жеке жазбаларды өшіруге болады. Бұны орындайтын команда delete from кесте аты ое шарт. Мұнда шарт өшірілетін жазбаларды қанағаттандыратын шарт. Егер шарт көрсетілмесе, онда кестенің барлық бағандары өшіріледі. Егер шарт көрсетілсе, онда шартқа сәйкес келетін өрістің жазбасы өшіріледі. Мысалы, студент кестесінен адресі Ақтөбеге тең өрісі бар жазбалар өшіріледі. Оның орындалуы delete from student where address тең Ақтөбе. Кестедегі деректерді өзгерту.
Ол үшін келесі команда қолданылады. Update кесте аты set, өріс аты 1 тең өрнек 1, үтір өріс аты 2 тең өрнек 2, арғай кете береді, соңында өе шарт. Мұнда өріс аты 1, өріс аты 2 өзгеретін өрістер аттар. Өрнек 1, өрнек 2 не нақты ма, не 0, немесе select оператор. Мұнда select функция ретінде қолданылады. Шарт өрістердің өзгертетін жазбаларға сәйкес келуі тиіс шарт. Мысалы, студент кестесінде Маратов АА студентінің адресін Ақтөбеден Оралға, ал мамандық кодын 5-тен 3-ке өзгерту. Ол үшін update студент set адресті Оралға, мамандық 3-ке, ойы арқылы ойы шартында фью тең Маратов деген тұр. Өрнек ретінде математикалық формуланы қолдануға болады. Мысалы, мына формула бұнда баға 1, баға 2 және баға 3 өрістерінің ортасы ретінде орта бал өрісін есептейді. Бұл ретте баға 1, баға 2 және баға 3 өрістері бұрыннан болуы керек және орта бал өрісінің деректер типі жылжымалы үтірлі, мысалы реал болуы тиіс. Егер кестеден барлық жазбаларды жою, бірақ оның құрылымын сақтау қажет болса, онда truncate table кесте аты командасы қолданылады. Мұнда барлық деректер өшіріледі, бірақ кестенің өзі қалады. 5-ші индекстерді құру. Кілт мәні картежге теңестірілетін атрибуттар жиынтығы. Қатынаста бірнеше кілттер болуы мүмкін, бірақ әрқашан кілттердің біреуі алғашқы болып жарияланады және оның мәндерін жаңартуға болмайды. Барлық басқа кілттер ықтимал кілттер деп аталады. Басқа қатынастар кілттерінің көшірмелерін білдіретін атрибуттар сыртқы кілттер деп аталады. SQL-де индексті тұрғызу үшін create index индекс құру сөйлемі бар. Оның форматы мына жерде келтірілген. Мұнда unique бірегей. Ешқандай екі жолға индекстелген негізгі кестеде индекстелуші баған немесе бағандардың комбинациясы үшін бірдей мәнді бірдей уақытта алуға мүмкіндік бермейтінін көрсетеді. Индексті өшіру үшін қолданылатын сөйлем drop index индекс аты. Индекстерді кез келген уақытта жасау немесе жою мүмкін болғандықтан сұраныстарды орындамас бұрын өе және order by сұрауларында пайдаланылатын бағандар үшін индекстерді тұрғызу ұсынылады. Ал индекстелген бағандар мен кестелердің көп жолдарын түрлендіргенге дейін бұл индекстерді жою керек. Қорыта келе бұл дәрісте кестені қалай құру керек, ол кестелерге деректерді, мәліметтерді қалай енгізу керек және ол мәліметтерді өзгерту және жою командалары туралы айтылды және индексті қалай құру туралы баяндалды. Дәрістің соңында бақылау сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.